Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздер бүгін ғылыми кеңес хабарының келесі санын тамашалап отырсыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Әбу Нәсір әл-Фараби дәуір сабақтастығы деп аталады. Бүгінгі біздің тақырыбымызға келіп отырған Яшар Айдынұлы, бұл Түркия мемлекетінің Улугдаг университетінің теология факультетінің деканы профессор Жақыпбек Алтаев, Қазақ ұлттық университетінің әл-Фараби атындағы әл-Фараби орталығының директоры, философия ғылымдарының докторы профессор Серік Нұрмұратов, философия ғылымдарының докторы профессор, Қазақстан Республикасының саясаттану, әлеуметтану, дінтану институтының директорының орынбасары. Құрметті әріптестер, бүгінгі хабарымыз, жаңа айтып кеттік, әл-Фараби бабамызға арналады. Қазақ ұлттық университетінде қызмет жасап отырған мынау әл-Фараби орталығы бар. Жақыпбек мырза, сіз осы әл-Фараби орталығын басқарып отырсыз. Жуырда ғана әл-Фараби оқулары, бірінші әл-Фараби оқулары өтіпті, халықаралық оқулар. Міне осында қандай мәселелер көтерілді. Ұлы бабамыздың бізге бүгінгі ұрпаққа, егеменді елімізге беретін үлгілері қандай деген сұрақ қойғым деп отырсыз. Енді мынау орта ғасыр классикалық ислам философиясының ең ірі биік өкілдерінің бірі Әбу Насыр әл-Фараби, біздің жерлесіміз, қандасымыз. Әрине ол Әбу Насыр әл-Фараби өз заманының перзенті. Ол шындығында да бұл кісінің мұрасына деген, бұл кісінің ғылыми еңбектеріне деген қайта-қайта оралу, ол біздердің парызымыз. Біз осы әл-Фараби ғылыми орталығы және мынау абайтану халықаралық клубы дейді, соны бірге отырып біз осы Әбу Насыр әл-Фарабидің мұраларын жарыққа шығарып, соның бір томдығын, қайырымды қала деген тақырыпта, яғни орыс тіліндегі добра дейтін көрді, сол бір томдығын шығардық. Тағы да осы жақын арада екінші том шығады. Сонымен жалпы енді әрине бұл жөнінде мынау философия және саясаттан үстінде оның мұралары шығып жатыр. Бірақ дегенмен де біз мүмкіндігінше енді Фараби атындағы университет болғандықтан, яғни Фарабидің мұраларын, өйткені мынау 70-ші жылдардан кейін бұл көп еңбектер бізге қайталап шыққан жоқ, соны қайта бастырып сол оқырмандарға таныстыру мақсатында. Жақыпбек мырза, 70-ші жылдары мынау ненің әл-Фарабидің философиялық трактаттары, әлеуметтік этикалық трактаттары, музыка туралы трактаттары, математика туралы трактаттарын сіздің институттың кеңесі заманында шығарғанын білеміз. Ал енді Серік мырза, бүгін сіздердің саясаттану философия институты қандай мәселелермен айналысып жатыр? Біздің жаңа философия саясаттану институтының 56 жылдық тарихы бар. Соның соңғы 30-40 жылында фарабитану бөлімі жұмыс істеді. Анау кезінде Бурабаев, Кенесарин деген кісілер, ғылым докторлары, профессорлар, осы Таджикова деген кісілер біраз анау кеңестік кезеңнің өзінде зерттеулер жасап кітаптар шығарған. Одан бері үлкен мынау Фарабиға бетбұрыс 2004 жылы мемлекеттік мәдени мұра басталғаннан бастап бізде 10 том, өзі ең соңғы кітаптары тікелей араб тілінен аударған кітаптар шықты 10 томға. Ал 2 том әлемдік философияның ең үздік шығармаларын аудардық, 2 том әл-Фарабиға арналды. Одан басқа қазақ философиясының ежелгі заманнан қазіргі кезеңге дейінгі тарихы деген 20 томдық кітап бар, соның 2 том әл-Фарабиға арналды. Сонда көрсеңіз 14 том Фарабиға арналды. Қазақстанда Фараби тануда біршама жетістіктерге жеткен екенбіз. Ал енді құрметті біздің мынау Түркия Республикасынан келген қонағымыз Яшар Айдынұлы, мынау қазір әлемдік Фараби тануда қандай жетістіктер бар екен, және мынау түрік бауырларымыз өз елдерінде Фарабидің мұрасын зерттеуде қандай шаруалар атқарып жатыр екен? Ең алдымен әл-Фарабидің туған өлкесіне келіп, ұлы ғалымның жерлестерімен танысқаныма қуаныштымын. Шынында да Фарабидің туған жері Қазақстанның оңтүстік Қазақстан өлкесі Фараб ауылы ғой. Әл-Фарабидің туған жеріне Фараб қаласына мен осыдан 2 жыл бұрын барып зиярат жасадым. Енді міне осы жылы әл-Фараби форумына қатысу бақытына ие болып отырмын. Сондықтан университет ректорына, жалпы қазақ халқына үлкен алғысымды білдірем. Рахмет. Қадірменді көрермендер, сіздер әл-Фараби және дәуір сабақтастығы телехабарын тамашалап отырсыздар. Осы жерде, осы сәтте біз мынау тілшінің материалдарына кезек берсек.
сәуір айында әйгілі ғалым Әбу Насыр Әл-Фарабидің 1145 жылдығына арналған және ұлы ойшылдың есімі берілген оқу орнының 80 жылдығына орай халықаралық Фараби оқулар өтті. Алыс жақын шет мемлекеттерден келген Фараби танушылар ғалымның еңбектерін талдап, өзара пікір алмастырды. Әр ұлт мысалы әлемдік деңгейде қалай бағалады? Осы өркениетке, әлемнің дамуына қандай үлес қосты деп. Сол кезде әр ұлттың өкілі ойланады да, шында да біздің ұлт не қосты деп. Ғылыми техникалық прогреске осындай үлес қостық деп айта алмаймыз. А бірақ ғылымда қосқан үлеске біздің ұлтымыздың өкілдері бар. Оны біз мысалы Әл-Фараби арқылы айта аламыз. Қазақ халқы өз топырағынан түлеп ұшқан әлемнің екінші ұстазы аталған Әбу Насыр Әл-Фараби мен 20-шы ғасырдың 50-ші жылдары қайта қауыша бастады. Ғалым ұлы ойшыл туралы алғашқы ақпаратты елімізге жеткізген академик Ақжан Машани. 50-ші жылдары Сирияның Дамаск қаласына сапармен барған геолог Әл-Фарабидің мазарын суретке түсіріп қайтады. Бұл Фарабитану мектебінің қалыптасуына түрткі болды. Сол сәттен бастап қазақ ғалымдары түркі ойшылының еңбектерін іздестіріп, зерделей бастады. Кейін ғылым академиясының қолдауымен философия және дін институтында арнайы ғылыми зерттелу орталығы ашылды. Орталықты фарабитанушы ағын Қасымжанов басқарды. Орайы келгенде айта кетейік, 1975 жылы Мұрат Әуезов, Болатхан Тайжан және ағын Қасымжанов жазған ұстаздың оралуы атты кітап баспадан шықпай жатып тұтқындалған екен. Фарабитанушылардың ендігі мақсаты ұлы ойшылдың еңбектерін алдымен қазақ халқының арасында, содан соң әлемге таныту дейді мамандар. Әл-Фараби кезінде айтқан, мына жастарды үйрету үшін ұстаз керек деп. Халықты да дамыту үшін ұстаздар болу керек. Енді әлемнің екінші ұстазы өзімізден шығып отыр. Неге Әл-Фарабиді оқыту арқылы өзіміз үйреніп дамымаймыз? Сондықтан қазір Әл-Фарабидің ілімдерін біз мына оқу процестеріне кіргізіп жатырмыз. Бүгінде ұлттық университет Әл-Фарабидің қолда бар мұраларын жинақтап, қазақ, орыс және ағылшын тілінде шығарып жатыр. Зерттеушілердің пікірінше, Әл-Фарабидің көптеген қолжазбалары әлі қазақ ғалымдарына бейтаныс. Олардың көбі шет мемлекеттерде, атап айтсақ, Германия, Франция, Англия және Түркияның кітапханалары мен арнайы қорларында сақталған. Демек, қазақстандық фарабитанушыларды алды әлі қыруар шаруа күтіп тұр. Әл-Фараби біздің отандасымыз осыдан 1145 жыл бұрын өмір сүрген, бірақ та артына өте зор мұра қалдырған. Оның мынау бақытты іздеу жолы, бақыт туралы философиялық трактаттар, міне осылардың барлығы бүгінгі күнге үлгі. Әсіресе мынау саясаттанушы ретінде өзім маған кереметтей ұнайтыны азаматтық саясат деген еңбегі. Міне осы еңбектер туралы Серік мырза, сіз қандай пікір айтасыз? Бүгінгі күнде қандай мәселелер Әл-Фараби көтерген өзекті? Бүгін Қазақстан қоғамы үшін осы мәңгілік ел жасаймыз деп жатырмыз. Сол үшін қандай идеяларының бүгінгі қызмет ететін қауқары бар? Енді Фарабидің айтқан ең өте өнегелі сөздерінің ішінде мынау әрбір адамның жан дүниесі мынау зерделі, ақылды болу керек деген айтқан ойы, сол негізгі идеясы, оның азаматтық қоғам туралы, басқа мынау қайырымды қоғам туралы, ізгілікті қоғам, азамат қайырымды қала туралы көзқарастарының түп негізі болып табылады. Ол оның көзқарасы бойынша мына қоғамды жөндеушімен бір 3-4 бір принципті нәрселерге көңіл бөлу керек. Біріншісі, сол елдің басшысы өте көрнекті, ақылды, жаңағы философ болу деген керек сөзді қолдайды. Екінші, әрбір азаматы қайырымдылыққа, ізгілікке бет бұру керек. Сонда қайырымды қалалар пайда болады, қайырымды қалалар көбейсе, ол қоғам, сол ел жақсы болады деген идеяны айтады. Шындығында да Әл-Фарабидің ең бір сондай танымал еңбектерінің бірі қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары деген. Ол енді 1942-1948 жылдары жазылған, сол Дамаск қаласын аяқтаған. Бұнда Әл-Фараби шынында да мына қайырымды қала. Қала қалай болу керек? Өйткені бұнда негізгі сол қаланың адамдары бақытты. Бақытқа жол сілтеп айттыңыз ғой сіз. Бақыт абсолютті құндылық. Әрбір адамның негізгі мақсаты ол бақытқа жету. Әр адам бақытты болса да, бірақ ол айтады, ол адам жеке дара өз бақытқа жету мүмкін емес. Біздің университетте де сондай жоба неп жатыр, ректордың қолдауымен. Яғни Әл-Фараби университеті Smart City, ол деген сөз не? Ақылды қала. Яғни бұнда осы қаладан тұрғындарының бақытты өмір сүруі үшін не керек? Ол жаңағыдай
экологиялық жағында, экономикасын, мәдениеті, саясаты, оларға деген жаңағыдай жағдай жасау да. Тіпті адамдардың дене шынықтыру мен дене шынықтыру барлығы осы қала, өйткені егер қаланың әкімі сол дұрыс шешім қабылдаса, ол дұрыс адамдарға жайлы болады. Дұрыс айтасыз. Ал енді Яшар мырза, осы мына біздің түрік бауырлар қалай осы ұлы бабамыздың идеяларын, қандай идеяларын басшылыққа алып жатыр екен? Өздерінің саясатында Әл-Фарабидің қандай қағидалары, қандай идеялары түрік халқына жұмыс істеп отыр? Садыже Түркия халықтарын қазақ. Әл-Фараби Жақыпбек мырза айтқандай, тек түрік халықтарына емес, жалпы адамзат баласына ортақ тұлға. Ол философияның іргетасын қалаған ойшыл. Осы ойға ерекше тоқталғым келеді. Тағы бір айтатын нәрсе, Әл-Фараби ол Еуропаны мойындайтын, осы орта ғасырлық еуропалық қайтарылу заманы, болмаса Ренессанс дәуірінің бірден бір дамуына бірден бір ықпал жасаған осы Әл-Фарабидің жарылыстан жөнінде ғылымдарын айтуға болады. Дұрыс айтасыз, Жақыпбек мырза. Мынау шын мәнінде Әл-Фараби бүкіл әлемдік ғылымға, әлемдік мәдениетке үлкен үлес қосты дейміз. Ал енді шын мәнінде ол біздің бабамыз ретінде біздің ойшылдарға да үлкен ықпал жасады ғой. Абайға, Шәкәрімге, басқа да ойшылдарға. Сол туралы қандай пікір айтпақшы, Серік мырза? Мен айтар едім, мынау жалпы араб мәдениетінің ренессансы, жаңа айтып өттіңіз, бұл өзінше бір құбылыс дүние. Бір жағынан қарасаңыз, мұсылман діні ол өзі бір жан жағы жинақталған, өзі онша ешнәрсені қоса қоймайтын дін ғой. Сондай ортада анау көп құдайшыл антика әлемінің еңбектерін, ғылымын сол араб тіліне аудартқан заманда Әл-Фараби дүниеге келіп отыр. Ал осы қарасаңыз, басқа мәдениет, басқа принцип дүниеге деген көзқарасты, соны аудартқаны қазіргі заманда көрдіңіз. Біз енді мына әлемдегі ең мықты деген ғылым саласындағы еңбектерді қазақ тіліне аудартып отырмыз. Заман өзгерді, қаншама жыл өтті, бірақ сол қатынас мына мәдениетке, ғылымға, әлемдегі ең даналық сөзге деген мына дұрыс қатынас болса, сонда дәуірлерде сабақтастық болады. Сол Әл-Фарабиден біздің абай нені алды, нақты қандай идеяларын алды десек? Мен сөйлеймін, анау кемел инсан дейді. Адам, кемелденген инсан, жетілген адам мен толық адамның арасында үйлесімділік бар. Шәкәрім айтады, шын адам дейді, қарасаңыз, сонда Әл-Фараби айтқан адам туралы ойлары, абай, одан кейін Шәкәрім, сонда қарасаңыз, бірін-бірі толып тұрып, үндесіп тұрған сияқты. Әл-Фараби жаңа айтып, қайырымдылық тұрғындарын көзқарасы деген адам бақыттым деп қай кезде айтады, ол өзінің бір кәміл инсан, өзінің жетілген бір сәтін, ол қалай жетіледі, адам өзін үнемі жетілдіріп отыру дейді. Екіншіден, ол адамның жетілуіне оны белгілі бір жақсы орта керек. Ол кісінің түсінігі бойынша жаңа ақылды қала. Да, ақылды қала. Сонда бір белгілі орта керек. Бір тағы бір айтатын нәрсе, кісіге, бұл жерде тағы сөзін аяқтайын. Мынау философия мен діннің ортақтастығы туралы. Ол айтады, философия дін еш уақытта бір-біріне қайшы емес дейді. Бір-бір толықтырады деген сөз. Бір-бірін толықтырады түсетін нәрсе деп отыр. Ал енді мынау құрметті көрермендер, біз Әл-Фараби және дәуір сабақтастығы деген хабарды тыңдап отырмыз. Мына түркі халықтары, біздің түрік бауырлар, осы Фарабидің адам туралы ойлары, Фарабидің тәрбие туралы ойлары, сол туралы қандай пікірде екен, және өздерінің мысалы идеологиялық жұмысында, тәрбие жұмысында Фарабидің қандай идеяларын басшылыққа алады екен, соны білгіміз келеді. Әл-Фараби шын мәнінде этикалық философияның негізін қалаған. Ғалымның этикалық философиясына тоқталар болсақ, ол материалды өтінші әлемге емес, мәңгілік қалатын рухани дүниеге айрықша мән беру керек дейді. Сондықтан Серік мырзаның айтып отырған ойын толық қолдаймын. Ұлы ойшыл кемел адамды тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлген. Осы тұрғыдан алып қарағанда, Әл-Фараби адамның жан дүниесі таза, рухы биік болу керек дейді. Кәміл инсан деді Серік бейін. Сұлтан бұдыр. Қайырымды қала тұрғындар жөнді сөз болып жатыр ғой. Өйткені сол қайырымды қала, өйткені ол кезде қала, ол мемлекет, сол түсіндіру керек иә, қала. Бұнда қаланың басшысына да көп нәрсе байланады. Яғни ол білімді болу керек, адал болу керек, таза болу керек. Яғни өзінің қарамағындағы адамдарға өте бір шын көңілмен солардың бір жағдайын бәрін жасап отыру керек. Фарабидің данышы. Негізі бұнда идея да былай ғой, рухани ізгі адамгершілік. Қарасаңыз, ал енді бұл айтуға оңай, рухани адамгершілік, ізгілік, кемел адам болу деген бәрі жақсы дүние ғой. Бірақ та осыған жету өте ауыр. Осыған жету өте қиын. Фараби бір мистик дейді. Мен де осы жерде өз ойымды қоса кетейін. Әл-Фараби мистик философ емес.
Мистиктерді өздеріңіз білесіздер. Олар бүкіл дүниедің теріс айналып кетеді. Бұл әл-Фараби идеяларына жат нәрсе. Ол мұны әлемді түсіне білу арқылы, саналы түрде сезіну арқылы игеру керек деген ой қозғайды. Мынау жаңа сол енді соған жету оңай емес қой. Ал соған қандай қасиеттер, соған қандай зиянды құбылыстар бөгет жасайды? Енді бұл жерде кімнің әл-Фарабидің философиясы революциялық философия емес. Бұл эволюцияның философиясы, бұл рухани жаңа кемелдену, жетілудің философиясы, бұл гуманистік философия. Яшер Мырза дұрыс айтты, бұл этикалық мәселелерді негізіне қояды. Сондықтан жалпы философтың міндеті әмбебап болу. Ол сондықтан музыкаға барды, одан математика, логика бәрін игерді. Сол арқылы өзінің замандасына кейін ұрпақ қайтып отыр. Сенің бойыңда бар қасиет бар. Сен де ашыл, сен де айналысасың, мен де тырыссаң дейді. Ол өзінің диалогқа, сұхбатқа келесі ұрпақпен келіп отыр. Оны түсінген адам түсінеді, түсінбеген адам ойлайды да, мынау қандай бір жол айтып береді. Ол өзінің ісімен тәрбиелеп отыр халықты, ұрпақтарды, мен ойымша. Жа, бұл жерде секунда біздің досымыз айтты, әл-Фараби мысалы мистик, да? Ол енді өзіңіз ойлаңыз, орта ғасырда ислам дінін нағыз былай дүркіреп тұрған кезінде, ол енді ол діннен шығып кету мүмкін емес. Сол сияқты олар сол дәуірдің ол адамдары, сол өз заманның ұлы перзенттері. Мысалы, мойындап, әл-Фараби ол энциклопедист қалды. Күліп келтірмейді ғой Алла тағалаға әл-Фараби. Рационалист қалды. Жоқ, ол енді Алла негізі айтады оны, бірақ деген ол айтады ғой мысалы. Мысалы исламда бар, сен бұл дүниеде көрмеген бақты, о дүниеде барыңдар. Бірақ әл-Фараби бұл жерде айтады ғой өмір жолында. Ол енді адам бақты о дүниеде емес, осы дүниеде көрген. Иә, осы көзқарастары үшін оның кейбір қалам өкілдері бұны аздап сынға алады. Жақсы, құрметті көрермендер, сіздер әл-Фараби және дәуір сабақтастығы телехабарын тамашалап отырсыздар. Енді тілшілердің материалдарына назар аударсақ. Әбу Насыр әл-Фараби және оның батыс өркениетіндегі орны. Бүгінгі таңда әл-Фарабидің антикалық философия мен батыс өркениеті арасында алтын көпір болғанын көптеген ғалымдар мойындап отыр. Отырар даласында туылған ғұлама гректің атақты ойшылдары Аристотель мен Платонның еңбектерін зерттеп, оларды араб тіліне аударды. Біз 2008 жылы Парижде әл-Фарабиге арналған конференция өткіздік. Сол жиында әл-Фарабидің арқасында Еуропадағы қайта өрлеу дәуірінің басталғанын ғалымдар мойындады. 11-ші ғасырда әл-Фараби аударған Аристотельдің кітаптары Еуропаға жетеді. Олар оны латын тіліне аударып, Еуропаға тарайды. Міне осылайша көне грек мәдениетінің ықпалымен батыс еуропалық, одан кейін әлем мәдениетінің негізі қаланды. Әл-Фарабидің аудармалары мен оның өз еңбектерінің батыс Еуропа мәдениетіне ықпалы жөнінде француз ғалымы Альберт Фишлер былай дейді. Шамамен 19-шы ғасырдан бастап әл-Фараби есімі француз ғалымдарының арасында танымал бола бастады. Томас Аквинат деген ғалым Аристотельді тек әл-Фараби еңбектерінің арқасында түсінгенін жазады. Сондықтан әл-Фараби шығыста қалай танымал болса, батыста да сондай танымал болды деп үлкен сеніммен айта аламыз. Әл-Фараби философия, астрономия, математика секілді ғылымның сан саласы бойынша 160-тан астам трактат жазған. Әсіресе оның қайырымды қала, азаматтық саясат, бақытқа жету жолдары атты еңбектері 21-ші ғасырда да өзекті. Әсіресе әл-Фараби батыста бүгінгі күні де танымал. Ол өз заманында толеранттылық, адамдар әртүрлі болғанымен бір-біріне үлкен құрметпен қарауы тиіс деген ойларды айтты. Бұл тек 21-ші ғасырда кең тарала бастаған модернистік әрі заманауи концепция. Бұған қоса әл-Фарабидің музыка туралы ойларында назардан тыс қалдыруға болмайды. Бұл еңбегінде ол музыканың математикамен және геометриямен байланысын зерттейді. Осының барлығы қазіргі заманғы зерттеушілердің қызығушылығын арттырып отыр. Әл-Фарабидің еңбектері әлі де терең зерттеуді қажет етеді. Мысалы, француз профессоры Альберт Фишлер көптеген зерттеушілер ғұлама ғалым еңбектерінің философиялық қырымен шектеліп, саяси бағытына аса көңіл бөлмей отырғанын айтады. Әсіресе оның бақыт туралы идеялары жан-жақты талданып, көптеген адамдардың өмірлік ұстанымына айналса, артық болмас еді дейді профессор. Жаңа айттық қой, мынау әл-Фарабидің көптеген ойлары бүгінгі біздің қоғамды құруға, біздің идеологияны жасауға, мемлекетті құруға қызмет етуге сондай қуаты бар негізгі идеялар деп. Және сіз айтып кеттіңіз, Серік Мырза, бұл эволюциялық идеялар. Біздің мақсатымыз қазір қоғамда эволюциялық жолмен реформалау.
Ал енді осы тұрғыдан алып қараған кезде мынау әлгі азаматтық саясат деген еңбегінде Фараби мына қайырымды қалаларды айтады да қайырымсыз қалаларды да айтады. Қайырымсыз қалада мақтаншақтық көп, кемшілікке назар аудармайды. Адамдар бірінің кемшілігін көрмейді. Тек қана бір жақсы бір салтанатты өмір кешкенді қалайды. Ол түбінде сол мемлекеттің құрып кетуіне әкеледі деген идеяларды айтады. Ал енді осындай қағидалар, осындай идеялар бүгін Қазақстан қоғамы үшін, біздің осы тәуелсіз мемлекеттің нығайту үшін қандай рөлі бар? Мәселе мына жерде. Жалпы кез келген ірі тұлға, көрнекті тұлға тарихтағы, ол ешқашан да осы ғасырларға, әлі ондаған жылдарға, мыңдаған жылдарға жарайтындай рецепт, бір үлкен теорияны айтып бере алмайды. Қандай ғалым болса да, өйткені сол өз кезеңіне, өзінің тарихи кезеңінен озық үлгілі бір өзінің концепцияларын ұсынуы мүмкін. Сондықтан олардың негізгі еңбегі осы бағытын көрсетіп беруге. Қай бағытта ойлану керек адамзат? Қай бағытта ғылымды дамыту керек? Философияны, басқа салаларды дамыту керек? Міне осы тұрғыдан құнды Әл-Фарабидің көзқарасы. Ол айтады. Неге бір қала? Несімен құнды? Бәрі адамның өзі ішкі табиғатында, соның кейбір қасиеттерін ашпауында, бәрі қайшылық қоғамда қайшылық адамның өзінің ішінде жатыр. Қазіргі тұрғыдан енді зерттеушілердің көзқарастарына шамалы тоқтала кетсек, адам дейді екі түрлі негізден құралған. Біріншісі табиғи, біздің негіздеріміз бар. Ол инстинктке сүйеледі. Үш түрлі инстинктке. Алдымен өзін өзі қорғау, сосын өзін өзі қамтамасыз ету, ертең күнін ойлайды, және ұрпақ қалдыру. Осы табиғи инстинкт бізді мына ғаламмен бізді біртұтас етіп тұр. Екінші, біздің бір ерекше қасиетіміз, бізде жан дүниеміз бар, рухани дүние құрайды. Ол бізге сырттан берілген қасиет. Құдайдан, Алладан берілген қасиет. Сол кіргеннен бастап біз әлемге деген мына сүйіспеншілігімізді, ізгілігімізді, махаббатымызды сыйлай бастаймыз. Ал бұрынғы жаңа сана, іштегі ақыл ол жаңа негізінен жаңа өзімшілдікке қызмет етеді. Табиғи негіздерге. Қорғасам, жинасам, жақсы болсам дейді. Ал мынау ішке келген нұр, жаңа Алладан келген нұр енді мұсылман тілімен айтқанда, бұл дүниеге адамдарға деген ыстық ықыласын адамның іңкәрлігін білдіре бастайды. Осы екі қайшылықтың екеуі бас қосылған жерде қайсы үстем болса қайырымды болады. Мысалы, жақсылық ізгілікке бет бұрған халықтар көп болған жерде. Ал көбінесе өзінің қамын ойлаған табиғи жа пендешілікпен жүгіріп жүргендердің саны көбейіп кетсе, ол қайырымсыз қалаға айналады. Осыны көрсетіп беріп, бұл проблема әлі ондаған жүздеген жылдарға кететін Әл-Фараби сезген, соны байқатқан. Ойланыңдар дегендей үлкен мәселе. Сондықтан біз өзіміздің елімізде, жерімізде қайырымды қаланы орнатқанымыз әбзал. Ал енді осы қайырымды қала идеясы, жалпы мынау Фарабидің айтқан жаңағы мемлекет құру идеялары мына түрік қоғамы үшін қанша маңызды, жалпы түрік басшылығы саяси элитасы, басқарушы элитасы осы қағидаларға қалай қарайды? Шынды шөйле бір шей бар, яғни Серік бейін дедей кебі. Әл-Фарабидің айтып отырған қоғамының дұрыс я бұрыс дамуы тікелей басшыға байланысты. Яғни, егер басшы надан болса, қоғамда надан болады. Фарабидің дүние танымына, философиялық жүйесінде оқу ағарту өте маңызды орында тұр. Сондықтан біз оның осы идеяларына сүйен аламыз. Бұл тұрғыда Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті үлгі болады. Өйткені бұл оқу орнына бүгінгі таңда әлемнің түпкір-түпкірінен белгілі ғалымдар, визит профессорлар келіп дәріс беруде. Бұл да Әл-Фараби ойларының жүзеге асқанын білдіреді. Осы тұста Әл-Фараби философиясында айтылған тағы бір идея ойға оралады. Ол қоғамды тірі организмге ұқсатады. Яғни қоғамның әрбір мүшесі ортақ істің нәтижелі болуын көздеуі керек. Демек, адамдардың барлығы бір-біріне көмектесу керек. Ауыз біршілік орнаған кезде ғана кез келген қоғам биік мақсаттарға жете алады. Ал енді біздің қазіргі қоғам соған кереғар сипатта болып тұр. Постмодернистік түсінік бізде басым. Адамдар қазір қайырымсыз болып бара жатыр бір-біріне. Әрине, ол бір жағынан осы жаңа технология өсіп жатыр. Мысалы, бізде интернет революция көп деген. Бұлардың өзі жақсы жақтарымен қатар жастардың арасында кері әсер етуі мүмкін. Себебі өйткені ол жерде қадағалап отқан ешкім жоқ. Өйткені біздің кейбір көзқарастарымызға қарама-қарсы көп жайсыз негатив жағдайлар осы интернеттен жастар көреді. Міне Фараби көп жағдайды жаңа өзі айтты ғой, негізгі идеясы ол гуманизм саясаты. Мүмкіндігінше айтайық, осындай ақылды университет, ақылды қалаларды көбейту. Мысалы
қараңыз, 1000 жыл бұрын өтті. Мына Японияны алып қараңыз, Японияда 4 қала осы ақылды қала, мысалы, соның бірі Toyota City мысалы. Иә. Анау оңтүстік Кореяда Сонгда деген қала білесіздер де? Иә. Ол жасанды бір аралда орналастырған. Ол жерде негізгі мына ең алдын қатар бизнес өкілдері осы жоба бойынша жұмыс істеп жатыр. Себебі де сол мүмкіндігінше ақылды. Ол деген сөз қазіргі информациялық коммуникациялық заманда мына жаңа инновациялық технологияларды пайдалану арқылы адамдардың өмір мүмкіндігінше осындай үлкен бір биік дәрежеге жеткізу. Шын мәнінде қоғам қай уақытта жақсарады? Гуманистік құндылықтар күшейген қоғам жақсарады. Сол кезде адам өзін бақытты сезінеді. Егер де біз адамға адамгершілік құндылықтарды, гуманистік құндылықтарды неғұрлым көп енгізсек, сол қоғам жақсы деген идея Әл-Фараби үшін өте маңызды. Ал енді қарасақ, сол мынау прагматистік заманда, мынау либералдық батыстық идеологияның күшейіп кеткен заманында, ақпараттардың алмасуының бір күшейіп кеткен заманында шын мәнінде осы әсіресе мынау қарапайым халық үшін, жастар үшін басқарушы элитаның рөлі өте күшті. Біздің ұлы бабамыз Әл-Фараби де осы мынау мемлекет қайраткеріне ерекше бір назар аударған екен. Мемлекет қайраткерінің ақыл сөздері деген еңбектері бар екен. Ал енді осыған байланысты қандай пікірлеріңіз бар? Бұл жерде ең үлкен мәселе, енді тікелей айтпаса да, мемлекет қайраткерінің бойындағы жауапкершілік мәселесі. Қасиетті. Иә, өйткені ол жаңағы шынында айтып отыр, Яшар Мырза дұрыс айтады, жаңа қаланы басқаратын, елді басқаратын адам қандай болса, қалғандарына қатты әсер етеді. Әрбір жаңа үлкен қызметке қолы жеткен тұлға, адам міндетті түрде ол екі есе, үш есе өзіне талап қою керек. Осы жауапкершілік мәселесі болмаса, қоғам өз-өзін іштей жетілдіріп, жаңағыдай рухани даму жолына көшпесе, ол қоғам қирай бастайды, құлдырай бастайды. Көріп отырмыз, революциялар көбейген елдер бар. Мысалы, мұсылмандықтың ішкі тұтастан ешқандай басқа дінге әсері жоқ. Бір ғана қалып тұрып жатқан араб елдері бірінен соң бірі іштей бәрі қирады. Неге? Себебі құндылықтардың қақтығысы пайда болды. Бір топ анау Еуропадан білім алып келген топ жастар бұрынғы дәстүрлі, бұрынғы сипаттағы билікке көнбеді. Оны енді қолдап, оны бұзуға дайын отқан басқа жүйелер бар шығар, осыны пайдаланып қалуға. Бірақ ішкі фактордың ішкі ішкі негізгі кез келген қайшылық философия заңы бойынша ішкі қайшылыққа байланысты. Содан кейін басқа факторлар әсер ете бастайды. Иә, ол әсер ете бастайды. Әркім ағзасы солай ғой, егер мықты иммунитет болса, ешқандай ауру алмайды кез келген. Сол сияқты мына іштегі біздің осы қоғамымызды тұтастандыру, іштегі рухани мықтылығымызды күшейту біз үшін өте маңызды Қазақстан үшін. Әлде инновациялық индустриялық даму жолына түскеніміз жақсы, ешқандай елден қалмай ақ қояйын тіптен орын. Бірақ одан да маңызды нәрсе бар. Бұл рухани тәрбие мәселесі. Осы жерде де ғой, мысалы Фараби жаңағы қайырымдылық тұрғындары, мемлекет қайраткерінің ақыл сөздері дегенде осы негізгі идея негізі осы рухани адамгершілік. Осы себебі қазір мына 21-ші ғасыр өзіңіз айтқан саясатқа ретінде да шындығында да осы жағынан бізде аздап көп қиын жағдайлар болып жатыр. Сондықтан да Әл-Фараби айтады жаңа бәрі мемлекет басқаратын адамдарға байланысты. Яғни мен енді оның бәрін тізбеп айтып жатпаймын, онда 9 шартты айтады. Сол шарт сол мемлекет қайраткерінің бойынан көріну керек. Жаңағы өзінің жаңағы адал болуы, таза болуы, білімді болуы, сол сияқты жаңағы қайырымды болуы, міне бұлардың бәрі сол ол өзінен гөрі ол өзінен гөрі өзгелердің жағдайын көбірек ойлайтын адамдар. Міне елдің жағдайын, халықтың жағдайын, қаланың жағдайын ойлайтын сондай. Былайша айтқанда өзінің елін, жерін сүйетін біздің заман сөзін айтқанда патриот дейміз ғой енді отан. Сондай қасиеттерді жаңа мемлекет қайраткерінің бойынан сонда көрді. Ол әділет тұйғысы башқандан, топлымын башқанындан. Айтайын дегенім, өзі әділетті басшы болса, онда қоғамның да әрбір мүшесі де сондай әділетті болады. Демек, қоғамда күрделі мәселелер туындамайды. Қарасаңыздар, шын мәнінде Әл-Фарабидің данышпан, әмбебап, ғылымның көптеген салаларын меңгергенін айттық қой. Өкінішке орай біздің арамызда математиктер жоқ. Математикалық трактаттарының мынау жалпы мына табиғи ғылымдарға ықпалы қандай екендігін енді білеміз. Музыкалық трактаттары Әл-Фарабидің өте бір ерекше кезінде бүкіл мынау жалпы рухани дамуға ықпалы болғандығы белгілі. Ал енді осы музыкалық трактаттар туралы мына көрермендерге қызық. Жақыпбек мырза, Әл-Фарабидің ең бір өзін сол әлемге танытқан сол екінші ұстаз деп атау себеп болған бірден бір шығармасы музыканың үлкен кітабы. Ол енді жаңа сіз айтып жатырсыз математика жоқ деп, мен Әл-Фараби музыканы сол математика ілімін жатқызады.
математика ол математикалық сандар арқылы музыкалық дыбыстарды тұңғыш қағазға түсірген сол кісі. Егер осының жаңа кітабын негізгі нұсқасын алып қарасаң, сонда жаңа қара сиямен жазған, жаңа қазір біз нота дейміз ғой жерде. Сол нотаны сол кезде сол математикалық цифрлар арқылы жазған. Ол бір. Екінші, Әл-Фараби бұл жерде тек қана музыканың тарихын, жаңа оның теориясын жазған. Бұл бір қызығы. Бұл еңбек бізге Қазақстанға кейін ғана жетіп отыр. Ал Еуропа соны ерте кезде оны аударған латын тіліне. Ал енді нақты 30-шы жылдары мына француздың Ерланже деген шығыстанушы ғалымы музыка, арабтар музыкасы деп 6 томдық кітап аударған араб тіліне. Соның 2 томдығын Әл-Фарабидің музыкасына арнаған екен. Шындығында да Әл-Фараби тек қана музыканың теориясын ғана жазып қойған жоқ. Сонымен қатар музыка ол айтады, ол музыкалық аспаптарды да жетік ойнай білген. Ол бір. Екінші, ол айтады, музыканың емдік қасиеті. Емдік қасиеті жөнінде де Әл-Фараби. Өйткені бұл әрине ол енді музыканың үлкен кітабы қазір бізге мынау Инст философия несінің қолдауымен Сандыбаев қой, Сандыбаев жас біздің ғалым, сол жігіттің аудар арабтанушы, сол жігіт қазақ тіліне аударды, оған меценат болған, бұмын Астанадағы Исқақтың кісі ғой деймін да, Исқақтың кісіне алды, сол қазақ тілінде бізде бар. Бұның өзі біз үшін үлкен қуаныш. Жаңағы айтты ғой, онда негізгі этика, эстетикалық мәселелер, да? Өйткені музыка адамның жанын, рухын, ішкі дүниесін тәрбиелейтін бірден бір жан деп айтты. Бұл әрине үлкен бір дүние, ол өз алдына бір әңгіме. Әл-Фараби бабамыздың көптеген еңбектері бізге жетпей қалған. Әл-Фарабидің мұрасына байланысты Яшар Мырза, соның жалпы Әл-Фараби мұрасының қаншалықты адамзаттың қызмет етіп жатыр, қаншалықты жоғалып кетті, қаншалықты бізге жетпей қалды. Бұның дұшында, яғни, әсерлерінің дұшында системіні бізе... Әл-Фараби еңбектерінің басым бөлігі біздің қорларда сақталған. Осы жақында ғана мені бір жапон ғалымы іздеп тауып, Әл-Фараби философиясындағы этикаға, саясатқа байланысты ойларын зерттеп, енді қайырымды қала тұрғындары атты еңбегін жапон тіліне аударып жатыр. Әл-Фараби еңбектерінің басым бөлігі біздің қорларда сақталған. Осы жақында ғана мені бір жапон ғалымы іздеп тауып, Әл-Фараби философиясындағы этикаға, саясатқа байланысты ойларын зерттеп, енді қайырымды қала тұрғындары атты еңбегін жапон тіліне аударып жатыр. Фарабидің күнімізге ұлашмаған әсерлері. Жалпы қазіргі таңда Фараби танушылар қатары толығуда. Ұлы ойшылдың еңбектерін түбегейлі зерттеу жалғасуда. Әйтсе де Әл-Фарабидің бізге жетпеген еңбектерінің бірі ол Аристотельдің ойларына жазған комментарийлері. Яғни Әл-Фарабидің өз қолымен жазған түп нұсқасы сақталмаған, бірақ иврит және латын тіліндегі нұсқалары жеткен. Құрметті көрермендер, сіздер Әл-Фараби және дәуір сабақтастығы деген телехабарды тамашалап отырсыздар. Ал құрметті осы хабарға қатысушы ғалымдар, сіздер осы бүгінгі хабарға байланысты өздеріңіздің ойларыңызды қысқаша қорытындылап өтсеңіздер, Серік мырза. Мен айтарым, Әл-Фарабидің жалпы көзқарасы, дүниетанымы, философиясы жасампаз дүниетаным көзқарасы, себебі ол кісі әр уақытта әрбір жанның бақытты болуын, бұл дүниеде адамша адамдық жоғары деңгейде өмір сүруін көздеген, соны армандаған кісі, тұлға. Сондықтан әр уақытта ол кісі зерттеле береді, әр қарай ұрпақтар оның идеясын оқи береді. Яшар мырза. Фараби музикте. Әл-Фараби жан жақты тұлға болғаны белгілі. Оның музыка, саясат, этика салаларына қатысты ойларына қарап, ғұламаның қазірдің өзінде әлемдегі алдыңғы қатарлы ойшылдардың бірі екенін түсінеміз. Менің ойымша, дәл қазіргі таңда қазақ жерінде дүниеге келген ойшылдың еңбектерін қазақ тілінде насихаттап зерттеу қажет. Жақсы, Жақыпбек мырза. Мен айтайын дегенім, шындығында да Әл-Фараби мынау осы біздің өз дәуірінің қазіргі заманда да өзінің өзектігін жоймаған ең ірі ғұламалардың бірі. Сондықтан да біздің парызымыз, біздің істер жұмысымыз Әл-Фарабидің еңбектерін мүмкіндігінше жастардың арасында, осы біздің елімізге қазақ тілінде болсын, басқа тіл, оның шет тілдеріне де аударып, оны насихаттау біздің негізгі жұмыстарымыз деп білеміз. Қадірменді көрермендер, осы хабарды Әл-Фараби бабамыздың адам табысқа өзін өзі жетілдіру арқылы жетеді деген қанатты сөзімен аяқтауға рұқсат етіңіздер. Назар салып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Сау сәлеметсіз.